Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге мен Азиза. Бүгін біз осындай чечевичный суп немесе жасымық сорпасын дайындайтын боламыз. Бұл сорпаның дайындалу жолы өте оңай болып табылады және сіздің көп уақытыңызды алмайды. Бізге қажетті заттар бұл чечевица, сәбіз, қызанақ және пияз. Біз ең алдымен әдеттегідей пиязды ұсақтап турап аламыз. Адам саны аз болғандықтан маған бұл жерде бір ғана пияз жеткілікті, ал егер сізде адам саны көп болатын болса, онда осы қажетті заттарды екі еселеп аласыз. Пиязды турап алғаннан кейін сәбізді ұсақ үкіштен өткіземіз. Егер бұндай үкіш болмайтын болса, онда пышақпен ұсақтап турап алсаңыз да болады. Ең бастысы сәбіз тез пісу үшін ұсақтап туралу қажет. Кейін қазанымызға сары майды салып ерітіп аламыз. Кейін сары майдың үстіне туралған пияз бен сәбізді салып, әбден жұмсарғанша кішкене қуырып аламыз. Осы уақытта біздер чечевицаның үстіне салқын су құйып, суы әбден тазарғанша жуып аламыз. Енді чечевицаны қуырып жатырған пияз бен сәбіздің үстіне қосамыз. Содан соң оның үстіне су құйып, тұзын бұрышын саламыз. Енді бір дана қызанағымызды ұсақтап турап, қайнап жатырған чечевицаның үстіне салып, әбден араластырамыз. Міне сорпамыз дайын. Егер сіз сорпаның сұйықтау болғанын қаласаңыз, кішкене су қоссаңыз болады. Енді сорпамыз әбден біркелкі болғанша блендермен араластырамыз. Айта кететін тағы бір нәрсе, бұл чечевица сорпасына лимон қосатын болсақ, өте дәмді болып шығады. Лимонды араластыратын болсаңыз, онда осы қазанға жарты лимонның шырынын сығып құйсаңыз болады. Немесе ыдыстарға құйған кезде ортаға лимон кесіп қойсаңыз, әркім өз қалауынша салып жейтін болады. Міне біздің сорпамыз дайын. Көріп отырғандарыңыздай жасалу жолы өте оңай және тез дайындалады. Міндетті түрде жасап көріңіз, сізге ұнайды деген ойдамын. Менің арнама жазылып, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Аш болсын.